жаткан. Энди бүткүл биздин көрүмөндөрүбүздү кызыктырып отурган сурак. Роза Рымбаева кашан келин түшүрөт? Казакта сөз бар: үйлөнүү оңой, үй болуу кыйын дегендей. Тойду бүгүн эмесе эртең ак мисалга уюмдаштырууга болот. Баардык анчер келет. Арине, арине, бирок кыйындык жок. Тойду той үчүн уюмдаштыруу мисалга дурус эмес сыяктуу. Отбасы куруу немесе жалпы отбасы куруу мисалга оган толугумен дайын болууга мүмкүн эмес дегеним, өйткени сен аны билбейсиң кандай экендигин бастамастан бурун мисалга. Тек гана саган арине сөз бар, көп тажрыйбелүү мисалга биздин агаларыбыз бар, айтат осындай болот, осылай болот дегенде, бирок анын сөздөрү бир бөлөк, сенин өмүрүң бир бөлөк, эч качан да кайталанбайт жолдорң. Сондуктан билмедим. Мен мисалы өз басынан дайынмын деп эсептеймин. Не болса да, өйткени кандай кыйынчылык болмаса да, биздин акылчыларыбыз бар, колдоочуларыбыз бар. Эң биринчиден басты маселе махабат болу керек деп ойлойм. Махабаттын аркасында отбасы курууга мүмкүн деп ойлойм. Мына бала кезиңизден ата-анаңыз кулагыңызга куйган кеңес, акыл кандай кеңестер сакталды? Казыргы күнгө дейин. Анамдын бир сөзү бар: немен айналышпасаң да биринчи бол деп. Мен жалпы осы сөзді екі мағынада түсінемін. Біріншісі әрине үздік болу, ең мықты болу, немесе шынымен де бірінші деген бірінші. Екінші мағынасы бұрын, сенен бұрын ешкім жүрмеген жолмен бар дегенде бірінші бол, алғашқы бол деген ұғымда. Сондықтан әрқашанда сол сөзін мен өзіме сақтап, мысалға осы сұрақ келгенде мен осы сөзді айтам дегенде. Ал әкемнің айтқан сөздері өкінішке орай менің есімде қалған жоқ тікелей. Сіз үшін өмірдің мәні неде? Бостандықта. Әли, мысалы өзің тек ұрпақтың, яғни асылдың сыңығысың, сондай ақ зияткер жігітсің, интеллектуалдық деңгейің баршылық сұрақтарға жауап беріп отырған ектілдіктің. Мысалы біздің көптеген әншілеріміз қоғамда белгілі бір оқиға орын алған кезде қоғамдық бастама көтеріп, көптеген мәселелерге жұмылып, бірге өзінің пікірлерін айтып жатады, сұхбаттар беріп жатады, әртүрлі жағдайлар болсын, музыкалық бағытта болсын, саяси бағытта болсын, солардың қатарына сені мүлде көрмейміз, иә? Бұл анаңыздың сізге берген нұсқауы ма, әлде сіз өзіңіз шыны керек дәл сол бастамаларды қолдамадыңыз ба сол кездері? Жоқ, менің анамның жалпы ешбір қатысы жоқ менің қай жерде қатысқанымды, өнерім болсын, жалпы сұхбатты қай жерде қалай беремін, кімді қолдаймын дегенде сол жақта ешбір қатынасы жоқ. Менің ойымша, мысалға қазір әлеуметтік желіде бір оқиға болса, бірден үлкен мақалалар шығады, көптеген адамдар өз пікірін айтады, бірақ 2-3 күннен кейін сол оқиғаны толығымен біліп алғаннан кейін көзқарасы 180 градусқа аударғанында мен мысалға байқаймын. Ал айтылған сөз атылған оқтай дегендей. Сондықтан бірден бір оқиға шығып қалса, бірден өз сөзіңе ие болмай, мен осыларды қолдаймын немесе олардікі дұрыс емес дегенде мен мысалы бас бұрамын. Өйткені ең біріншіден толығымен сол оқиғаны біліп алу керексің. Кімнің қандай кінәлігі немесе қандай қай жерден шыққан немесе желдің қай жақтан соққан дегенде, иә. Өзің айтып отырсың, мен қаланың баласымын дедің. Yeah. Нағыз сонау асфальтта жүрген сол қаланы толыққанды білетін, бірақ та ауылдың өмірі бар. Ауылдың өмірін сіздің анаңыз өте жақсы біледі деген ойдамын. Себебі қаншама жерді аралады, қаншама елді көрді, елді мекендерді көрді. Ал сен сол жалпы ауылдың бір тірлігін жасап, немесе ауылда бір шаңын жұтып, топырағына оңапқан кездерің болды ма? Ауылдың тірлігін білемін. Ал қандай? Бірақ маған қатты ауыр жұмысты бермейтін. Әдіне. Не ауыл болсын, не үй болсын, өйткені қолымды ауыртып алсам содан кейін ойнай алмаймын. Мен мамандық бойынша пианистпін. Мысалы да ауыл демекші, өзіңмен құрдас көптеген әншілер ауылдың ішіндегі ауылға барып концерт қояды. Мысалы зал лық толы, афишаларын көрсеңіз, жарнамаларын көрсеңіз барлық жерде жылына 200 рет айналып шығады. Осы Әлиден байқамаймын, сол ауылдарды аралап концерт беріп жатыр деген сияқты. Неге бұл? Менсінбеушілік па ауыл тыңдармандар? Жоқ, жоқ, жоқ. Қазір жауап беремін. Қандай тіршілік жасадым десеңіз, менің сүйікті істерімнің бірі отын жару болды ауылда. Өйткені өкінішке орай сол қолмен жұмыс істеуге мүмкіншілік болмаса, сол ауылға барып мүмкіншілік болады. Қой баққанмын, сол таңғы 6-да шығып, немесе кешке келіп дегендей. Кешке қой баққаннан кейін барлығымыз жиналып сериал көретінбіз, оның бәрін көргенбіз. Сондықтан бірақ отынды керемет жарам, немесе қойды керемет бағам деп айта алмаймын, өйткені оның бәрі көп болған жоқ өмірімде, бірақ сондай тіршілікті жасап жүргенмін. Екінші сұрақ.
Ал екінші сұрақ, ауылдарға неге бармаймын десеңіздер, өйткені... Мүлдем байқамаймыз мысалы. Ауылдарға бару үшін сол ауылдың қолдауы керек маған. Сөйгенде әлі ауылдар қолдамай... Ұйымдастыру жағынан, мысалға әкімшілік болсын, немесе бір демеушілер болсын, мысалға сол концерттердің арқасында нан табу мен үшін өте ауыр. Өйткені мен жалғыз бармаймын, ешқашанда қасымда екі бишім бар, директорым бар. Өйткені мен сол фонограмманың арқасында жалғыз тұрып ап, ешбір жабықтаусыз, немесе шоусыз, немесе ешбір қолдаусыз концерт беруден мысалға мен бас бұрам. Өйткені ол қызықсыз. Менің ойымша әнші сондай концерт бермеу керек деп ойлаймын. Бірақ демек, сөзді бөле тұрып мысалға, тіпті мен өзім ешбір бишілерсіз, ешбір жабықтаусыз концерт бере аламын деп сөзді айта алмаймын. Не болса да табиғат маған үлкен кең ұшатын дауыс берген жоқ мысалы. Оның бәрін мен өзім мойындай, менің анамдай дауысым жоқ. Екіншіден, менің өнерім ол осы барлық жабықтауының көмегімен ғана дұрыс көрінеді, мысалы, дұрыс көрсетуге болады. Ал осының бәрі болмаса, мысалға, мүмкін қызықсыз болатын шығар деген ойдамын. Ал үшіншіден, халықты немесе ауылды менсінбеймін деген дұрыс емес, өйткені мен 2012 жылы ең алғашқы бейнебаян шыққаннан кейін 4 айдың ішінде жанды дауыспен далада 50 концерт беріп шықтым Қазақстан бойынша. Оны дәлелдейтін мыңдаған халық бар. Сондықтан шақырса, қолдау көрсетсе, әрине, қаражат былай тұрсын. Бірақ концертімнің, концерттік залдың немесе мәдениет үйінің залы лық толы болса, одан артық әртіске ештеңе де қажет емес деп ойлаймын. Әли, мысалы қараш, өзіңмен замандас, құрдас, Төреғали дейді, ұлы дала баласы деп бүкіл аймақтарды аралап үлкен 30 мың деп кеше жар салып жатыр, иә. Оның алдында Қайрат бастады мысалы, үлкен стадиондарда концерт қойды. Ернар бауырымыз бар. Ернар мысалы 2-3 концерт қойып тұрады Республика сарайында, иә. Дәл осындай белсенділікті біз Әли Оқаповтан байқамаймыз. Әли Оқаповтың деңгейі көпшілік үшін мысалы сапалы бейнебаяндар сияқты және ерекше бір жанды дауыс айтатын концерттер сияқты. Дәл солар сияқты неге істемейді? Өйткені менің ойымша Әли Оқапов сол деңгейге ешқашан жетпейтін шығар деп ойлаймын. Неге? Өйткені барлығы бар сияқты. Бар дегенмен халыққа олардың өнері жақындау деп ойлаймын. Өйткені не болса да Қайрат болсын, Ернар болсын, Төреғали болсын, олардың бәрі шынымен де халықтан шыққан жұлдыздар. Өзің де халықтан шықтың ғой. Қазақи аудиторияға жақын. Қазақи аудиторияға. Мысалға қала мен ауылды салыстырсақ, өнерге, жалпы қазақ өнеріне көп баға береді, немесе тіпті бағалайтын әрине ауыл. Қаланың ішінде бізге қатты көңіл бөлмейді, концерттерге бармайды, өйткені қаланың адамдарының өз жұмыстары толы, теледидар олар көрмейді мүлде. Жаңағы енді сен өзің айтып жатқаның ғой, ауылға шақырмайтынын да сондықтан. Осы орайда сен жұмыс істеп жатсың ба осы бағытта? Халық жинауға, аудиторияңды кеңейтуге? Өйткені аудитория үшін жұмыс істесе мен өз өзімді алдаймын. Мен сол бағыттан мен алысырақпын. Тек сапалы музыка үшін жұмыс істейді ғой. Жоқ, мен оны сапасыз деп айтқым келмейді. Не болса да ол да музыка, олардың өз бағыттары бар. Менің оған бір баға беретін құқығым да жоқ мысалға. Менің жолым бөлек. Бірақ әрине мен қызығамын. Сондай концерттерді көргенде менің мысалға Республика сарайында өз кешімді өткізетін арманым бар. Жоспарым емес.